берді баршаға. Ассалаумағалейкум халқым менің, жайнаған жүрегіңе жасыма едім. Тірлеген өз халқыңа жаңа титар, ендігі елдігімен татыма едім. Тәуелсіздік тартуы ол тәңірдің, тәуелсіздік маңдайдағы бағым бұл. Тәуелсіздік сыбағасы халқымның, тәуелсіздік таймайтұғын тағым бұл. Тәуелсіздік бабам берген аманат, тәуелсіздік келешекке кепілі. Тәуелсіздік жүрмін сені бағалап, тәуелсіздік өткен күннің өтілі. Тәуелсіздік тәубесі екен бүгінде, тәуелсіздік тәубе сенің бағыңа, тәуелсіздік әр сәбидің үнінде, тәуелсіздік әр қазақтың жанында. Тәуелсіздік елдеміз, қуанамыз күндеріміз, ата-бабам қылған қазақтың батырымыз сенсеміз. Тәуелсіздік еліміз мәңгі өмірмен жеміз, тәуелсіздік жасаған ағап келеміз. Отан деген сөз ежелден көшпелі өмір сүрген ата-бабамыздың от жағып тіршілік еткен ұясы деген ұғымнан шықса керек-ау. Отан үшін отқа да түскен, суға да батқан Бауыржан Момышұлы отан үшін отқа түс демейді деп асыл сөз қалдырған. Осындай елін сүйген және одан жігер алған, ұлттың қорғанышы болған қазақ азаматтарының алар асуы мен жеке белестері әлі алда деген ойдамын. Тәуелсіздік ел мұратым, жас ұрпақтың болашағы, ұялатып берік сенің бағым бұған жол ашады. Тәуелсіздік мақтанышым бізге бағыт сыйлаған, көзі ашыр жуғанша Астана қаласы, елорданың мәдениетке күн сайылсын, суланып көркейіп сөзіне Қазақстан Республикасында туылып өскен, кіндігімді кескен жерінде Қазақстан. Ата-ана менің туған жерімде сүюге қадірлі үйретті. Менің туған жерімде шын жүрекпен және де мәңгі бақи сүйіп өтем. Құтты болсын мереке, тәуелсіз еліміз мықты жыл, ата берсін береке, өзіңді баққан ертеміз, Қазақстанның отаның құтты болып отыз жылдарға жаса деп үн қашыр. Қазақстан тәуелсіздік алғанын мереке ел болсын, ата менен барғанын мерекеге жағады, бүкіл халық біліп қой, отан аса соғады, тәуелсіздік орны. Кәсіби елім қазағым, еселеніп қазағым, 30 жылды құтты болып, кіре берсін ажарың. Аман болсын ел-жұртым, аспаным ашық күн күріп, 30 жылдық азаттық шаттықтайын үн қылып. Тәуелсіз біз 30 жыл құтты болсын қазағым, бейбіт жеңіл жөнеткен елім өзің ғажабым. Болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елінің керегесі, тату-тәтті бұл халқымыз әрқашанда кетпесін туған жердің берекесі. Тәуелсіздің үшін тігіп бастарын, желтоқсанда шықты алаңға жастарын, әр ұрпақтан құрбандары жетерлік, дербестікке кім сұрамақ басқа күн.